Елімізде 800-ден астам адам аса ауыр қылмыс жасағаны үшін сотталған. Жалпы 5000-ға жуық азамат бас бостандығынан айырылса, оның 400-ден астамы кәмелеттік жасқа толмағандар. Бұл туралы жоғарғы соттың қылмыстық істер жөніндегі қадағалаушысы сот алқасының төрағасы Ақылтай Қасымов мәлімдеді. Осы орайда елімізде судьялар тапшылығы сезіліп отыр. Мамандардың айтуынша, бір судья бір айда кем дегенде 100 істі қарайды. Ал қылмыстық іс жүргізу қылмыстық орындаушылық және әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексерге енгізілген бірқатар өзгерістер бұл олқылықты жойып, судьялардың ісін біршама жеңілдетпек. Жаңа заң келер жылдың 1 қаңтарында өз күшіне енеді. Жаңа қылмыстық кодекске 156 теріс қылық әрекеті енгізілді. Оның ішінде 47-сі әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінен, ал қалған 109-ы ескі қылмыстық кодекстегі қылмыс болып саналған баптардан алынды. Бұрын бұлар қылмыстық әрекет болып танылса, енді тек теріс қылық болып танылады. Бұл қылмыстық заңның жазалау дәрменін көп есе азайта түсетін болады деп болжануда.